Соңғы жылдары жастарымыздың елімізде білім алуы, кәсіп өнер иелеуіне айрықша ітібар қаратылуы нәтижесінде талантлы білімді жастар жетілісіп шықпақта. Білім алуға, өнер үйренуге ұмтылған жастарымыз өз уақытында қолып қуатланып, қошаметленіп келінбекте. Әлбетте осындай белсенді жастарымыздың бірі Бозатау районы бірінші салалы ұлыма орта білім беру мектебінің 7-ші класс оқушысы Гүлсәнем Оразбаева, һәм оның тренері Жұмабике Қарабалаевалар студиямызда мейманда. Қош келіпсіздер. Қош келіпсіздер. Әзіз телетамаша көрі достар, Гүлсәнем спорттың Шотокан каратэ-до түрімен шұғылданады. Жұмабике тренер сипатында сөйбетімізді сізбенен бірге басласақ, яғни бүгінгі күнде районда жастарымыздың спортпен шұғылдануы үшін шарайтлар хақында өзіңіз кеңірек айтып өтсеңіз. Әмеңіздің хабарыңыз бар. Жақында 2019 жыл август айында жұрт басшымыз Бозатау районын қайта тікледі. Бұл біз район жастары үшін үлкен мүмкіндіктер есігін ашпақта. Амфитеатрлар, спорт комплексі, әнде мәдениет сарайлары қайта тікленіп отырды. Бұл біз спортшылар үшін, әнде дөрі-төші жастар үшін үлкен мүмкіндіктер есігін ашып берді. Районымызда қызығушы жастар жүре көп. Мен өз тренерлік жұмысымда 2017 жыл Бозатау районында ашып басладым. Әм екі жылдауында жетіскерліктерге ерістік. Әлбетте басшылардың қолап қуатлауы, кезінде спортшылардың талантын көре білу, әм оларды уақытында қолап қуатлау арқалы районда рауыжану болмақты. Шотокан каратэ до түрменен неше жылдан бері шұғылданасыз? Осы 3 жылдан бері Шотокан каратэ до түрменен шұғылданып келемін. Бұнда менің жетіскерліктерім жүде көп. Мен осы тренеріме, һәм ата-анама, ұстаздарыма өзімнен даршағым білдіремін. Шұғылланулар кесент етпей ме оқуыңызға? Қазір әмесіне үлгеріп атырпан, азаңғы уақыт оқуда болсақ, түстен кейін спортпенен шұғылланаман. Спорт әптесіне 3 күн болады, ал 3 күн болса мектептегі ұстазларымыз таярлайды, пәнді өріклеріне қатынасаман. Мінекей Гүлсәнем, сіз жоғарыда айтып өттіңіз, жетіскерліктерім жүде көп деп. Қандай жарысларға қатынасқансыз сол спорт түрі арқылы? 3 жылдан бері мен көплеген жарыстарға қатынасым. Өзбекстан Республикасы кубогы чемпионаты, Өзбекстан Республикасы кубогында сыйлы 2-ші орынды жеңіп алуға мәссар болдым. Һәм Қарақалпақстан Республикасы чемпионаты һәм кубогында сыйлы 1-ші орынды жеңіп алуға мәссар болдым. Жүде жақсы. Әлбетте сіздің жарыстарға қатынасқаныңыздың нәтижесін біздің столымыздағы дипломлардан, медальдардан көруімізге болады. Жұмабике, мінекей сіз бұл спортқа қалай кіріп келгенсіз? Менің бұл спортқа кіріп келуім жүде қызық болған. Шаңырағымызда спортқа онша етбар қаратпаған. Бұл қыз балаға спорт жараспайды деп, менің әкем бұл спортқа жіберіп қарсы болған. Бірақ сонда да мен бұл спортқа қызығушылығым сөнбеген. Мектепті бітіргеннен кейін колледж дәуірінен бастап шұғылдана бастағанмын. Спортқа кеш кіріп келгенмін. Демек, ата-анаңыз қарсы болса да, спорт түрін өзіңіз жақсы көргендігінің себебі қалдырмай қатынасқан. Спортқа қызығушылығым жүде бәлен, өзім қалеп барғанмын. Өзім жетіскерліктерімді айтып өтетін болсам, қара белбеу иесімін. Қарпақстанда бірінші категориялы, Өзбекстанда екінші категориялы төрешілер құрамның ағзасымын. Және мақтаныш етіп айтатын бұл Өзбекстан көлемінде каратэ бойынша ең бірінші әйел тренер болуға ерістім. Әлбетте бұндай жетіскерліктеріңізді көріп, ата-анаңыз бекар қарсылық етіп деген ойларға барған болса керек. Уақытында сен айтқан кезде берсек болады ғой деп елегеден айтады. Ештен гөрі кеш жақсы. Сонда да қатынап жоғары нәтижелерге ерскенмін. Шаңырағымызда ұлыма спортшы болмаған. Ең бірінші бұл мен. Енді сізге шәкіртлерді, қазір ата-аналары әкеліп отырып па қызларын? Әлбетте ұл балалардан гөрі қыз балаларымыз жетіскерліктері көп. Бұнда ата-аналардың қолдап қуатлауы да жүде үлкен. Шаңырақта ата-ана қолдап қуатламаса, балаға мүмкіндік бермесе, ол еш нәрсеге ерісе алмайды. Залында 20-дан зият қыз балалар шұғылданады, 60-ға жақын шәкіртлерім бар. Жүде жақсы. Жұмабике, мінекей қазір бізді тамашалап отырған ықылас пенділеріміз қызықсынып отырған болса керек, бұл спорт түріне перзентлерімізді неше жастан бастап беруіміз керек? Құлласы бұл спорт түрінің талаптары хақында айтып өтсеңіз. Бұл спорт түріне 5 жастан бастап беруге болады. Каратэ спорты, гимнастикалық спорт түрі, бұл ауыр емес, жеңіл, ешқандай қиыншылық тудырмайды.
тек қана спортпен шұғылданып қалмастан, бұл қыз балаларға өзін қорғауға да жәрдем болады. Бұл спортты таңлап қоймастан, келешекте басқа кәсіпті елеуге де болады. Спорт бұл денсаулыққа да пайдалы. Энжімабеке, Гүлсәнемнен басқа да шәкіртлеріңіздің табыстары хақында да айтып өтсеңіз. Басқа да шәкіртлерім көп. Қырпақстан чемпионаты һәм кубокларында 9 спортшы Қырпақстан чемпионлығына ерісті. Басқа да шәкіртлерім Өзбекстан чемпионаты һәм кубокларында сыйлы орындарды иеліп келмекте. Олардан Жандылаева Гүлжамал 2018-2019 жыл Өзбекстан кубогында 2 жыл қатары 1-ші орынды алуға ерісті. Және де Қырғызстан чемпионатында 3-ші орынды иеледі. Одан қала берді Зарымбетов Қабылбай, Өзбекстан кубогы жеңімпазы, Қалмұханова Айнұр Жұманазарова Олзада жақында ғана 2019 жыл ноябрь айында Өзбекстан кубогында 2-ші орынды алуға ерісті. Және де Оразбаева Көсәнем Өзбекстан кубогында 2-ші орынды алуға ерісті. Және де мақтан шет айтатын бұл шәкіртім Оразбаева Көсәнем жақында ғана жылдың басында Қарапақстан Республикасы жоғарғы кеңесінің бағалы сауғалары компьютер әмде телефон менен сыйлықланды. Бұл жерге жетіп келгеніміздің өзі үлкен жетіскерлік деп ойлаймын. Әлбетте, шәкіртіңіздің жетіскерлігі бұл сіздің үлкен мақтанышыңыз. Спорт бұл адамды тетіктестіреді, яғни ойлау қабілетін жақсы рауажландырады. Гүлсәне, мінекі бүгінгі күнде бұл спорт түрінен тысқары дүрутушілік етеді екен, яғни ол қосықлар жаздырады екен. Гүлсәне, сіз өзіңіз тек арнан қандай темаларда дүрутушілік етесіз? Көбінесе атрапта болып отырған жаңалықлардан, әр қилы ісілерден қуанып, көзім қуанғаннан дүрутушілік етемін. Бұған мысал айтып алатын болсақ, міне жақында Бозатауымыз район болып ашылды. Үмкәниетлер жаратылып отырыпты. Бозатауыма арнап жазған қосықларым бар. Жатыринеріміз айтып өткенде спорт комплекстер, амфитеатрлар, жастар орайлары құрылып отырыпты. Мен бұндай үмкәниетлерді, шарт жарайтыларды көріп, көзім қуанғаннан президент атама деген қосығам жазған едім міне даршылық сыпатында. Және де айтып өтетін болсам, қазіргі уақытта экологиялық жер жүзіндегі экологиялық машқалалардың бірі бұл арал. Біз Бозатау жастарды осы аралдың өз қалпына қайтуы үшін өз үлесімізді қосамыз. Һәм мен осы аралмана қосық жазған едім, оқып берсем. Әлбетте, телетамаша көрермендеріміз қызықсынып отырған болса керек, мархамат дүрутушілігіңізден қосықлар оқып берсеңіз болады. Аралым, ел перзенті болып, ойға таламан. Арал үшін мен де күйіп жанаман. Егер қолдан келсе, аралға барып, сексеуілдер егіп, құмын басаман. Жасылар атланыпты арал тарепке. Барлық күшті жинап, жұмыр білекке, аралды қалпіне қайтармақ үшін қолды қолға беріп, жақсы ниетте. Мен де сол жасылардың бірі боламан. Ұшқыр қалемімді қолға аламан. Арал балықларын қайтармақ үшін Бозатау жасыларын жинап бараман. Аралыма құслардың қайтқанын көрдім. Шадлы таңларының атқанын көрдім. Әр жерден бұлақлар аққанын көрдім. Аралыма жаңа дәуір келмекте бүгін. Сонда кішкене ғана жетіскерлігімді ел басшыларымыз һәм президент атамыз жоғары бағалап, маған қымбат бағалы сауғалар һәм компьютер сауғасы менен сыйлықлады. Мен бұнан жүдә қуаншылмын. Менің бұл сыйлығым тек мен кім емес, бүткіл мектебіміздегі жасылардікі деп ойлаймын. Бұндан мен жүдә қуаншылмын һәм өз миннетдаршылығымды білдіріп қаламын. Бозатау жасылары осындай қаратылып отырған имканиятларды, шарт-жарайтлардан пайдаланып, отанымыздың гүлдеп жасынауына өз үлесін қосады деп уәде беремін. Гүлсәне, міне қазір ғана арал ақында жазған қосығыңыз, оқып беруіңіз, жан таныңызбен шын жүректен оқып бердіңіз, бір студиямызға да бір өзгеше кейпият бағышлады біздерге де. Дұрыс айтасыз. Енді Гүлсәне, бос уақытларыңызда әдеби кітаптар оқып тұрсаңыз керек, көбінше қайсы жазушылардың шығармаларынан оқисыз? Мен бос уақытларымда өзбек һәм қарақалпақ халық ертегілерін оқимын. Әдеби кітаптар оқығанда өзім Ибрагим Юсуф шығармаларын оқуға қызығамын. Жұмабеке, міне сәулетімізді сізбенен давам еттірсек, міне студиямызға шәкіртіңізбенен келіп отырыпсыз. Өзіңіздің ұстазларыңыз хақында да айтып өтсеңіз. Менің бірінші ұстазым Хамидолла Халімбетов. Өзім бұл спортпенен шұғылдануда 2007 жылы бастағанмын. 2017-2015 жылдар аралығында Қырғызстан чемпионаты кубокларында
Өзбекстан чемпионатам клубларында сыйлы орлатып еліп келдім. Менің бұл дәрежеме жетісуіме тренерімнің үлкен үлесі бар. Гүлсәнем, әлбетте жарысларда жоғары орларды алып келгенсіз. Енді хәмеге белгілі, хәмі уақытта жарыста жоғары орларды ала білмейсең, жеңіліп қаған уақытларыңызда өзіңізді қандай сезгенсіз? Жеңілгенімде, әлбетте бұл өзімнің қате кемшілігім деп білемен, хәм ендігі жарысқа жақсы қызғын таярлық көріп, жақсылап таярланамын. Менің үйге барғанымда атанам менің рухиятымды түсірмеу үшін, егер жарса ұтып келсем де, ұтылсам да, рухиятымды көтеру үшін, мені қуандыру үшін әдеби кітаптар сауға етеді. Хәм анамның өзінде де өзінің жеке кітапханасы бар. Мен де соған хәуес етіп, өзім жеке кітапханамды байытып атырман, қазіргі уақытта 10-нан астам кітабым бар. Сәлем, Тикарнан сіз мектепте қайсы пәнге қызығасыз? Химия, биология пәнлеріне қызығаман. Қазір біздер химия пәнін 7-ші класстан басылып өтіп келатырмыз. Бұл жылда қызық пән екен, хәм соған хәуес етіп атырмын. Бірақ келешекте мен отан қорғаушысы боламын. Әлбетте ниетіңізге жетің дейміз, Гүлсәнем. Бізді тамашалап отырған тамаша көрерменге тілектеріңіз болса, мархамат, имканиеттен пайдаланып. Не, Бузатау районы әкімшілігі біз спортшыларға қаратылып отырған ітібар үшін минедаршылық білдіремен, біз спортшылар Бузатау районы Раужан үшін өз үлесімізді қосуға уәде береміз. Гүлсәнем, бізге және бір қосық оқып бермекші, мархамат. Бозатауым район боп ашылды. Жолылары сіленіп, күллер егілді. Таза маратлар бой тіклеп енді. Бозатауым жаңа көрініске келді. Адамлары қуанып, балалары күліп. Қалқым жүрпті әне шадыланып ешіп. Көзлерінен ағып, қуаныш жасылар. Жұрт башымызға рахметлер айтар. Жүрі жақсы, рахмет. Студиямызға қатынасқан үшін сіздерге өз минетаршылығымызды білдіреміз. Алдыға қойған мақсетлеріңіз, ниетлеріңіз әмеше орлары берсін дейміз. Бұндан да жоқары шоққыларға ерсе берін, мамлекетіміз байрақларын жоқарға бәлентлерге көтере берін. Көрсетуіміз дауым етеді. Өнерді үйренде жерен деген даналыққа бар халқымыз арасында. Қолында өнері бар адам еш қашан қор болмайды. Керісінше басқалардың мұқтажын біткеріп, алғыс алады өнері арқасында шаңырағын тербетеді. Соңғы уақытлары ұстазға шәкірт түсіп, өнер үйреніп отырған жастарымыз арамызда көпшілік. Олардың шебер қолдарынан төреген бұйымдарына қарап әуесін келеді. Дұрыс айтасыз Айнура, Шымбайлы Рахат Жұмағұловқа етікшілік өнері ата-бабаларынан келатырған мирас кәсіп. Ол әкесінен үйреніп, меңгерген бұл өнері арқасында райондағы көпшілік жасларға үлгі болып, һәм шаңырағының құрғылығын тәмелдеп келатыр. Адам қолы гүл, маңлай тері нұр деп дана халқымыз бекарға айтпаған. Инсанның ақыл ойы, ойлап табу арқалы шебер қолларынан дөреген бұйымлар көпшілікті сүйсіндіруі табиғи. Хар бір іске мехір беріп, ықлас пенен басласаң, әлбетте жақсы нәтижесін беріп, жұмысын жүрісіп, табыс кілті қолыңда болуы табиғи. Істің көзін тапқан бақыттың өзін табады дегеніндей, бүгінгі күнде қолында бар өнер арқалы халыққа қызмет етіп, көпшіліктің мұқтажын біткеріп отырған замаласларымыз арамызда көпшілік. Мемлекетімізде халықтың жұмыспенен бәндлігін тәмелдеу, әсіресе үй минеті менен шұғылданушыларды қолдау-қуаттау, олардың жұмысларын рауыжландыру бағдарында алып барылып отырған ыбыратлы істер өзінің жақсы нәтижесін бермекте. Әзелден 5 қаланың бірі Шымбай районында да 10 бармағы өнерлі өнерментлер жүді көп. Район орайындағы Бердах Макан Пхоралар жиынының тұрғына өнермент Жұмағұловлардың шаңырағы тек қана район қалқына емес, ал республикамызда көпшілікке таныс. Ағалы інілі Рахат, Қуат, Қанат Жұмағұловларға етікшілік өнері ата-бабаларынан өтіп, шынжырласып кетірген мирас кәсіп. Олар әкесінен кәсіп сырларын үйреніп, өнерін дауам еттіріп, бұйыртпашылардың талабына қарап, әр қилы аяқ-киімдер істеп шығармақта. Республикамыздың көпшілік районларынан келіп, бұйыртпа береді. Әсіресе олардың тіккен етіклеріне ауыл адамлары кең жазық далаларда минет етіп отырған дихалардың талабы жүті күшілі. Мен өзім 13 жасымнан басылып етік тік басладым.
Әкеміздің ағасы етік тіккен, мәсі тіккен. Менен үлкен ағаларымыз етік тігіп үйренген. Солардың қасларында көмеклесіп, сызып, қиятын жұмысларын көмеклесіп, солардан өзім үйрендім. 20 жылға шамалас уақыт болды етік тік басылғаныма. Сырт жақлардан материал модларын әкеліп, өзлерімізге істетіп, таза модель шығаруды ниет етіп қойыппыз. Жаңа модельді шығарсақ, қаридарам көп болады. Күзгі бахардың уақытларында фермерлер киетін шүберек етік тігеміз, адызға киетін. Көбісі солар алады, адызға киеді, бұйыртпа бергенде қарап тігеміз. Топли тігеміз бахарға қарай. Қыс күнлері қалың етік ішінде жүн салынған қысқы етік тігеміз. Енді біздердің материалларымыздың терісі өзіміздің қара малдың терісінен. Екі затларды қайыпларды Анжаннан алдырамыз, Нөкістен келеді, Ташкенттен келеді өзілері со арнайы материаллары. Солардың алып өздеріміз үйге келіп тігеміз материалларын. Колледж оқушылары қызығып келіп көріп атыр, тіккенімізге қарайды. Үйренсек бола ма дейді, үйретеміз, білмеген жерлерін көрсетеміз, алып кеткендерім бар, тігіп отырғандарым бар. Ниетіміз бар, таза модель, таза қаліплерден алып, заманауи қысқы етіктерін, топлиларын, аяқ киімдерін шығару ниетіміз бар. Бір қарағанда апуай болып көрінген қарғандай істің артында қанша машақатлы минеттің бар екелігін тек қана басынан өткергелер біледі. Жұмысы майда көрінбейтұғын, бірақ құнтпенен үлкен сабырлықты талап ететұғын етікшілік кәсібінің де өзіне жараса машақаты минеті бар. Соның үшінде ерінбеген етікші болады деп көпшілік бихарға айтпайды. Осы өнер арқасында шаңырақтың құрғылығын тәмелеп кетірген Жұмағұловлардың таңлаған кәсібі күнделікті тұрмысымызда ең керекті кәсіплердің бірі. Демек, өнерменттердің бұйыртпаларына халықтың талабы һәр қашан күшлі болып бара беруі табиғи. Шаңырақ бұл мұхаддес тәрбие. Әр қандай мүлліттің өзіне тән рухилығын қалпестіруде шаңырақтың орны әм тәсірі үлкен болып табылады. Себебі адамның пәк әм таза сезімдері, өмірге деген дәслепкі түсініклері бірінші нәубетте шаңырақта қалптеседі. Ақиқатында да шаңырақта алған тәрбие әм месіненде әхметілі саналады. Сонықтан әкеге қарап ол, анаға қарап қыз өсерде бекарға айтпаған. Балаға шаңырақта ата-аналар тарапынан берілген тәлім-тәрбие келешекте олардың қандай инсан болып жетілсуін белгілеп береді. Біз бүгін шаңырақта бала тәрбиесі хақында сөйлесу үшін студиямызға Қарақалпақстан Республикасы халық білімдендіру қызметкерлерін қайта даярлау һәм олардың қанегелігін арттыру аймақлық орайы педагогика, психология һәм тәлім технологиялары кафедрасының аға оқытушысы Гүлбахар Бекімбетованы мұрат еткенбіз. Студиямызға қош келіпсіз. Рахмет. Ассалому алейкум. Рахмет. Гүлбахар апа, дәслеп сәубетімізді шаңырақтағы тәлім тәрбиенің ахметі хаққанда басласақ, яғни текарғы тәрбиенің ошағы бұл шаңырақ. Әлбетте. Дұрыс айтасыз, бүгінгі күнде жаһанның глобалласу процесінде халықаралық шөлкемлер һәм солардың білімдендіру тарауына қаратып отырған ытыбарлары жүдайым жоғары. Әсіресе 2030 жылға шеген белгілеп берген білімдендіру концепциясында да бұл біздің тәрбиелеп отырған перзенттеріміздің, яғни инсан шахсын жоғары дәрежеде кәміл инсан дәрежесіне алып шығу, оларды бір кеңпейіл, өзара түсіну мәселесіне де ытыбар қаратылған. Әсіресе жаслардың һәр тарапылы бай рухи мәдениетімізді дұрыс түсінуі, ата-бабадан кетірген үрп-әдет дәстүрлерімізді, қадірлеттерімізді құрмет ету, сыйлау һәм тәрбие процесінде міне соларға әмел ету тарапылы жүдә бір ытыбарға алғанбыз. Біздер бүгінгі күнде сол тәлім-тәрбие процесінде көбірек сол жасларымыздың еледе ата-бабадан келтірген үрп-әдет дәстүрлерімізді, яғни қадірлеттерімізді еледе жетілдіру үшін сол ұлыма білім беру мектептерінде қала берді сол ата-аналарменен біргелікте тәжірибе жұмысларын алып бармақтамыз.
Енді Гүлбахар не айтып отырсыз, рухи мәдениетімізді асыру мақсатында деп отырсыз. Рухи һәм әдеп храмлықта шаңырақ һәм мәхәлленің тұтқан орны дейді. Бұл ақындан кеңірек айтып өтсеңіз. Әлбетте, бұл шаңырақ мәхәлі мектеп ортасындағы тәлім-тәрбие жүді біргелікте әмелге аспаса, оның нәтижесі қиын. Сонышынан қалқымызда нақыл бар ғой, бір балаға жеті мәхәлі ата-ана дегенде. Демек, тәлім-тәрбие процесінде сол жәмиетте жасап атырған қандай да бір оқушының бір тәртіпсізлік, яке бір оның жәмиетке ұнамсыз әрекетті сезілгенде болса, сол жәмиетте тек қана ата-ана емес, бәлкім сол орталықтағы жасы үлкен ынсалардың, мектептің, яке болмаса сол жәмиеттің ағзалары тең жауапкершілікпенен қарау керек деп ойлаймын. Әлбетте, бала тәрбиесінде орталықтың тәсірі үлкен. Әлбетте, біздер тәлім тәрбие хақында дұрыс орталықтың тәсірі үлкен, әсіресе шаңырақтың берген тәрбиесі мектептің берген тәрбиесіне қарағанда жүді әхметлі болып есапланады. Ол шайыр Әлішер Науайында өзінің бір сол тәлім-тәрбиялық шығармаларында айтқанда, ең тегарғы жетекші орын ата-ана балаға. Сол ата-ана дәслепкі білімді, дәслепкі тәрбияны бала шаңырақтан үйренеді деп. Сонышынан халықта сондай нақыл бар, құс ұясында көргенін қылады. Хар бір шаңырақта ата-ана дәслепкі сол өзінің тәрбиялық тәріплерін шаңырақта перзентлеріне беру керек деп ойлаймын. Бұл жерде біздер көбінек дәслепкі тәрбияны біздер халық педагогикасы үлгілерінен көбірек алғанымыз мақұл деп ойлаймын. Себебі халық педагогикасы үлгілері бұл көп жылдық тәжірибеге ие, өзінің бір тұрмыс сынақларынан нәтижелі жақсы өткен тәрбие дәстүрлері болып есапланады. Міне, халық педагогикасында көбіне айтылады, жасыл кенді сыйлау, ер азаматтың орнын жоғарыға қою, не дейміз, жасы үлкеннің алдынан кезіп өтпеу, үлкенге құрмет, яғни кішіге ізет деген тұйғы сезімдер көбірек үйретіледі. Мен сол нәрсеге біздер әр дайым ытыбар беруіміз керек деп ойлаймын. Бұрынлары енді ата-бабада көп нәрсе қалған біздерге жетіп. Сол тәрбие дәстүрлеріне кеп тоқтайтын болсақ, мәселемкіден дайы тарапы жігіттің, яғни сол шаңырақта өсіп отырған нәрестенің дайы тарапының тәрбиялық ахметі жүді жоғары болған. Себебі қарғалпақ халқы білесіз, әзілдәлікке бай халық. Міне, өз дайылары сол өзінің жиенлерін әзілге, ынсаларменен болатын мүнәсібетте әзілдәлікке түсінуге үйреткен да, қыз апалары өзінің перзентлерін көбіне біргелікте тәрбиялап, ауызбіршілікті, татулықты, кеңпейлікті түсіндіріп барған. Міне, соның үшін бөлелер ортасына татулық бекем болған. Міне, сол тәлім-тәрбие процесінде сол шаңырақтағы, сол жақын ағайындардың балалар тәрбиесінде тәсірі жүді жоғары болып есапланады. Бөлелер, дайылардың қызметі үлкен екенлігін айтып өткен. Бала тәрбиесінде марапатлау, мақтау қай дәрежеде әхметлі деп ойлайсыз? Яғни, әр қашан мақтай беріп, ол баланы еркелетіп алмаймыз ба? Бұған пікіріңіз қандай? Дұрыс айтасыз, енді халық педагогикасында да сондай тәлім-тәрбие хақында ілімі зерттеу жұмыстарымызды да көріп отырмыз да, ол қарғалпақ халық педагогикасында сол тәлім-тәрбиеге байланысты анық қағида анықлама болмаған. Бірақ халықта сондай тәрбиелеу ұсынулары болған, қай уақытларда марапатлау керек, қай уақытларда баланы қошаметтеу керек, қай уақытларда баланың тәмбісін беру керек деп. Әне, сондай өзі тәрбие процесінде баланы кішкене уақытларына берілетін тәрбие марапат. Көбіне мысал үшін мектеп кешекем дәуірлер болады, кіші мектеп жаса дәуіріндегі балаларда көбіне сол марапатлап, оның ісілеген ісінің қатеші жерлерін бірақ өз уақытында сапластырып, айрым уақытларда оларға қошаметтеп, жақсы сөздерді айтып тұру керек. Қай уақытларда балаларға жасы үлкен адаммен мүнәсібетте болғанда қарым қатынаста боламыз? Демек, ол бала өспірім жасына келіп отырған уақытларында өзің бір достыңдай, жақын ынсаныңдай, жанашырыңдай болып сәубетлесу керек та, сол балада қате кемшіліктер болса, бірден оның күйіне тиіп яки ашуланып емес, жақсы сөзбенен тәрбиелеу керек. Көбіне мектепке шеген білімдендіру мекемесінің тәрбиешілерінде бұл бойынша көп қана жұмыстар алып барылып отырды. Бүгінгі күні дәстүрлі қадем деген бағдарламалар істеп шығып отырды. Бәрібір баланың жаманы болмайды. Оның баланың, демек, біз тілін таба алмағанымыздан дерек деп ойлаймын. Сол тәрбиеші яки ата-ана өзінің перзентіндегі сондай бір ұнамсыз болған қасиеттерді лажы барынша
жоғалтуға харекет ету керек, жақсы сөздер менен тәрбиялау керек. Ол өз-өзінен со балада қырсықлық, тірсеклік харекетлер болмайды. Демек, ол өзің айтқаның болмағанлықтан, қайсы бір тарипінде сол қате кемшіліклерді атана түсіндіріп, жақсы жолмен марапатлап, дұрыс бағдар бере алса, бәлкім бұндай кемшіліклер өз уақытында әсте ақырыншылықпенен жоғалып бастайды. Бүгінгі күнде өздеріңіз қанеге сипатында махаллелерде, оқу орындарында ұшырасулар өткеріп жатырсыз ба? Қандай жұмыстар алып барылып жатырды? Бүгінгі күнде сол өздеріміздің білмендіру орайымызда балалардағы сол тәлім-тәрбиеге байланысты болған әрқилы ұшырасулар, байрамлар жүргізіп тұрамыз. Мысалы үшін біздерде көбіне сол балалардағы күніге айтылып отырған тәлім-тәрбие процесіне байланысты болған барлық қазілеттерді дұрыс жолға салу бағдары бойынша біздерден мысалы үшін ертеклер жақсылыққа жетеклер атамасына бір конкурс ұйымдастырғанбыз. Бұндағы да тигарлық мақсатымыз сол педагогларда, оқушыларда бір не дейміз, қадағалаушылық, білім берушілік, тәрбие берушілік компетенцияларын қалыптастыруға байланысты болған әрқилы шынығулар, яки болмаса сіз перзентіңізді түсінесіз бе деген атамаларда ұшырасулар өткеріп тұрамыз. Қала берді біздер сол районларға, яки мектептерге барып, сол оқушылармен біргелікте, һәм оқушылардың ата-аналарымен біргелікте де бұл жұмыстарды алып барғанбыз, һәм тәжірибеде көргенбіз. Тәжірибе процесінде де сол баладағы айрым кемшіліктерді, айрым тәрбиедегі бұзушылықтарды сол сабақ процесінде сол тыңдаушылармен біргелікте дөңгелек стол атрапында сол мәселелерді шешу бойынша да үлкен шынығулар алып барамыз. Бізді тамашалап отырған ықылас пенділеріміз өздеріне керекті болған мағлұматларды алды деп ойлаймыз. Студиямыздың иманы Қарақалпақстан Республикасы халық білімдендіру қызметкерлерін қайта даярлау һәм олардың қанегелігін арттыру аймақтық орайы педагогика, психология һәм тәлім технологиялары кафедрасының аға оқытушысы Гүлбахар Бекімбетова болды. Әрбір милеттің өзіне тән үрп әдет дәстүрлеріменен бірге олардың милли тағамлары бар. Айнура, сіз ұсыларды білесіз бе? Мәселен, халқымыздың милли тағамларының қайсыларын білесіз? Көп тағамлардың түрлерін білемен, бірақ олардың әмесінің де ісілеу технологиясын білмейді ұғынымды мойылаймын. Мәселен, қайсы тағамларды таярлауды білмейсіз? Халқымыздың милли тағамы ижанды білесіз. Міне осы тағамды ісілеуді білмейді екенмін. Жақында Кегелі районына дөрөтөшлік сапарында болғанымда сол жерде ауыл адамларының милли тағамларымыздың бірі ижан таярлап атырғанын көрдім. Һәм оның таярлану ұсыллары хақында қызықсынып, олар менен сөйбетлестім. Айнура, онда қазір ұсын сөйбетті біргелікте тамаша етейік, сон көрсетуімізді давам еттіреміз. Мархамат. Қарағалпақтың милли тағамлары жүді көп. Олардың таярлану ұсыллары бір қанша өзгешеліктерге ие. Ата-бабаларымыздан бізге шекем жетіп келген жүйірік үртік, зағара, ижан, һәм тағы басқа тағамлар бүгінгі күні милли тағамларымыз сыпатында шет елі меймандарда да үлкен қызығушылық оятпақта. Әп-уайы болып көрінетұғын ижанның дәмін татқанның өзінде-ақ оның мазасы өз алдына екерлігін аңлаймыз. Ең бірінші нәбетте ижан тағамын таярлау үшін бізлерге не нәрселер керек болады? Күнжі, одан кейін сағарамыз керек болады, сосын құмшекеріміз керек болады. Жұмысты, күнжімізді жақсылап тазалап, суырып, жуамыз, одан кейін қайнатамыз. Қайнатқаннан кейін оны сүзіп қоямыз, бұны суы сырқылу керек. Сонан кейін оны қуырамыз, қуырғаннан кейін оны келеге салып түйеміз. Түйгенде құмшекерді араластырамыз, сосын зағарамызды бош майдалағыштан өткеріп, әмесін тайын халатқа келгенше түйіп таярлаймыз. Бірінші зағараны бөліклерге бөліп, мясорубкадан бош майдалағыштан өткеріп аламыз. Мінекей Айнура зағарамызды бош майдалағыштан өткеріп алдық. Ендігі жұмысымыз гүнжіні келіде түйіп, зағараменен құмшекерді араластырып, тайын алатты шығарамыз. Әлбетте қуырылған күнжі болу керек. Әлбетте қуырылған күнжі болу керек. Демек, баслаймыз.
Енді келіге салынған көнжіні майы шыққанша түйіп тәрлап аламыз. Мархамат. Мінекей жәмелі, сіз әзір келсап бенен сол бағанағы қуырылған көнжіні орып түйіп атырсыз. Келі түйудің де бір өзгешелігі, оның сырлары бар шығар бәлгім? Келі түйі үшін адамға бірінші нөбетте күш керек. Енді ижан тақанының бір қандай пайдалы тәріптерін білесіз? Адамға күш қуат береді, күн бойы теттік жүресіз. Енді күнжіміздің майы шығып тайын халатқа келді. Енді зағарамызды, күш майдалағыштан өткелген зағарамызды саламыз. Енді күш майдалағыштан өткелген зағарамызды араластырды, жақсылап араласты. Енді белгілі мұғдарда әр кім өзінің қалеуіне қарап құмшекер саламыз. Неке Айнура, Ижан тақанымыз тайын халатқа келді. Бұны әлбетте үй шарайтында үй бекелері білу керек деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, Жәмила. Әлбетте бізді тамашалап отырған аял қызларымыз Ижан тақанының таярлану барысын үйреніп алды деп ойлаймыз. Олар да өзлерінің үй шарайтында таярлап көреді. Бізге ажыратылған уақыт өз жұмағына жетті. Және де эфир арқалы көріскенше, саламат болың әзіздер. Хар бір күніміз қуаншылы мәуретлерге толы болсын. Жақыларыңыздан мехір мұхабатыңызды аямаң.